Сәлем достар. Бүгін біз 9-шы сынып химия кітабындағы осындай біліміңді тексер. Яғни бұл бізде 40-шы бет екен. 40-шы беттегі осындай тұздар гидролизі тақырыбының соңындағы сұрақтарға жауап беретін боламыз. Өте мұқият қараңыздар және міндетті түрде жазып алыңыздар. Бірінші сұрақ: тұздар гидролизіне анықтама беріңдер. Тұздар гидролизі дегеніміз тұздардың сумен алмасу реакциясына түсуін тұздар гидролизі деп атайды. Гидролиз сөзі грек тілінен отырғанда гидро су, лизис алмасу дегенді білдіреді. Яғни тұздардың сумен алмасу реакциясын тұздар гидролизі деп атайды екенбіз. Келесі екінші сұрақ: қандай тұздар гидролизденеді? Мысал келтіріңдер. Әрине бізде тұздар суда еритін тұздар гидролизденеді. Мысал ретінде кез келген тұзды алуға болады. Суда еритін тұздар ғана гидролизденеді. Мысал ретінде алюминий хлоридін алайық. Алюминий хлор 3 тұзы. Алюминий хлор 3 тұзы. Бірінші осы тұзды біз диссоциациялаймыз. Яғни алюминий 3 плюс хлор минус. Осылай диссоциацияланады, және де біз олардың гидролизге ұшыратамыз. Яғни тұздың сумен әрекеттесуі. Алюминий хлор 3 қосу суды мен H2O-ны HOH деп жазамын, түсінікті болу үшін. HOH ашып жазып отырмын. Сол кезде алюминий OH пен біргеді, яғни алмасып отыр. Ал сутек хлор ионымен біргеді. Алюминий OH3 қосылған H хлор. Бұл жерде ергіштік кестесі бойынша алюминийдің OH пен қиылысында ерімейді деп тұрады. Бұл деген сөз оның тұнбай екендігін көрсетеді. Яғни бізде гидролизге толығымен ұшыраудың белгілері: тұнба түзіледі, газ бөлінеді және су бөлінеді. Бұл жерде әрине тұнба түсіп отыр және де күшті қышқыл түзіліп отыр. Яғни бұл жерде орта, қышқылдық орта, бұл гидролизіміз бізде қышқылдық ортаны беріп тұр. Ал мынау алюминий OH3 тұнбаға түсіп отыр. Яғни бізде гидролиз соңына дейін жүретіндігін көруге болады. Келесі сұрақ: мына тұздардың қайсысы гидролизге ұшырайды? Берілген заттар бізде қайсысы гидролизге ұшырайды? Бірінші натрий бром. Екінші феррум S4. Феррум S4. Үшінші натрий 2S. Натрий 2S. Төртінші алюминий хлор 3. Алюминий хлор 3. Мына жерде мына тұздардың қайсысы гидролизге ұшырайды дейді. Бұл жерде натрий бромиді гидролизге ұшырамайды, өйткені күшті негіз, күшті қышқылдан құралған тұзымыз. Сондықтан да гидролизге ұшырамайды, яғни бұл бейтарап орта екендігін көруге болады. Мына жерде феррум SO4, феррум OH пен біріккенде бұл жерде әлсіз негіз, күшті қышқыл. Бұл жерде гидролизге ұшырайды тұзымыз. Яғни бұл жерде қышқылдық ортаны береді. Келесі натрий 2S, натрий OH күшті сілтілік орта, H2S әлсіз қышқылдық орта. Яғни бұл жерде сілтілік орта, гидролизге ұшырайтын тұз бұл. Төртінші алюминий хлор 3, алюминий OH3 болса әлсіз негіздік орта. Ал хлор мен H хлор біріккенде күшті қышқыл, яғни бұл қышқылдық орта екен, бұл тұздың ортасы. Сонда бізде барлығы үшеуі гидролизге ұшырайды екен, тек қана натрий бромиді ұшырамайды, өйткені бұл жерде ортасы бейтарап болып тұр. Күшті негіз бен күшті қышқылдан құралған тұз, яғни гидролизге ұшырамайды, өйткені оның ортасы бейтарап болады. Келесі сұрақ:
Мыс нитраты ерітіндісінде лакмус қандай түске боялады? Гидролиздің иондық теңдеуін жазыңдар. Мыс нитраты, лакмус. Мыс нитратын жазып көрсетейін. Мен сабақ түсіріп алайын, Әли. Қазір ұрысып жіберем енді. Мама сабақ түсіндіріп жатыр. Үндемей отыр, сөйлемей, Бірінші мыс нитратын жазып алайық. Мыс нитраты, яғни мыс дегеніміз купрум, нитрат NO3. Бұл жерде NO3 минус, HNO3 болған кезде мыс 2 валентті. Сол кезде купрум NO3 2 деген осындай қосылыс бізде. Осының ерітіндісі лакмусты қандай түске бояйды дейді. Бірінші ортасын анықтап алайық. Мыс OH пен біріккенде әлсіз негіздік болады. Купрум OH 2. Купрум мен OH-тың қиылысында ол ерімейді деп тұрады. Яғни ол жерде әлсіз негіздік орта. NO3 H пен біріккенде HNO3 өте күшті қышқыл түзеді. Яғни бұл тұзымыздың ортасы. Қараңыз, мынау әлсіз негіз, мынау күшті қышқыл. Әрине қайсысы күшті? Қышқылдық қасиеті күшті. Сондықтан да бұл тұздың ортасы қышқылдық орта екен. Қышқылдық орта. Ал енді біз мынау кітаптағы лакмус деген индикаторымызды тауып алып, қышқылдық ортада қандай болатындығын көрейік. Лакмус қағазы, қазір мінекей мынау бізде онлайн кітап. Лакмус, мінекей мына жерде лакмус деп мінекей мынау көрсетілген. Көрінбей тұрған болса, мен көрсетемін, лакмус деп жазылып тұр. Осы жердегі лакмустың қышқылдық орта болу үшін бізде, яғни мына жерде шкаланы көріп тұрмыз, 1-ден 14-ге дейін. Бізде негізінен 1-ден 7-ге дейін қышқылдық орта. 7-ден үлкен болса, сілтілік орта деп айтамыз. Ал дәл 7 болатын болса, оны бейтарап орта деп атаймыз. Ал бізге керек қышқылдық орта, өйткені біздің тұзымыз купрум NO3 2 болды. Біз айттық жаңа қышқылдық тұз дедік. Сондықтан да қышқылдық орта дегеніміз сонда 7-ден кіші болу керек. Лакмустың түсі қызғылт болады екен. Қызғылт, 7-ден кіші. Мынау 7 болса, 7-де дейінгі түсті қараймыз, лакмустың қызғылт. Ал 7-ден үлкен болса, көк түс болады екен. Яғни бізде қышқылдық ортада лакмус қызғылт түсте болады. Және де осы сұрақтың жалғасы, гидролиздің иондық теңдеуін жазыңыз дейді. Гидролиздің иондық теңдеуін жазу үшін дәл осы тұзымызды сумен әрекеттестіреміз, яғни екеуінің арасында алмасу реакциясы өтеді. Иондық теңдеуін жазу керек. Иондық теңдеуін жазу үшін әр ионды жеке-жеке түрде жазып шығатын боламыз. Купрум NO2 HOH. Купрум мен OH бірігеді. Купрум OH2 қосылған NO3 пен H бірігеді. HNO3. Теңестірейік. NO3 бізде 2, NO3 бізде 1 болып тұр. Алдына 2 қоямыз. Сутек 2, 4. Мына жерде сутегіміз, алдына 2 қоямыз. Сол кезде оттек 2, оттек 2. Теңестім, купрум 1, N2. Жалпы мінекей реакция теңесті. Енді осыны иондық түрде жазу үшін әр ионды жеке-жеке жазамыз, бөлеміз. Мысалы, купрум NO3 иондар күйінде бөліп жазатын боламыз. Купрум ергіштік кестесінде 2 плюс деген заряды бар. Қосылған NO3, индексті алдына қоямыз, 2 деп. Және төбесіне оның заряды, NO3 ионының заряды минус. Қосылған сутек ионын бөлек, OH-ты бөлек жазамыз. 2H плюс және 2OH минус тең купрум OH2. Мынау бізде тұнбаны бөлінбейді, бұл иондарға бөлінбейді. Тұнба болған кезде, газ болған кезде және су бөлінген кезде оларды иондарға бөлмейміз. Қосылған мынау 2, мына екеуіне де тиісті сонда. Плюс 2H плюс 2NO3 болады екен.
Енді бізде ұқсас иондарды қысқартып шығамыз. Бірінші 2H+ пен 2H+, одан кейін 2NO3 пен 2NO3 пен 2NO3 минус қысқарады. Қалған иондарды жазамыз. Қалған иондар бізде купрум 2+ қосу, қалғаны мынау 2OH- тең мінекей мынау бөлінбеген, яғни тұнба купрум OH 2. Яғни осындай бізде соңғы иондық теңдеуі осындай болады екен. Осылай сізде кез келген тұздың гидролизінің иондық теңдеуін жазуыңызға болады. Мынаны толық иондық теңдеу деп атайды. Мынаны қысқартылған иондық теңдеу деп атайды. Мына теңдеуден кейін бірден мынау қысқартылған иондық теңдеуді жазуға болады. Егер өзіңіз жақсы түсініп біліп алған болсаңыз, бірден жазуға болады. Немесе бірінші толық иондық теңдеуді осылай жазып шығасыз бәрін, сосын қысқартылған иондық қалғандарын осылай жинақтап жазуға болады. Яғни сұраққа жауап берілді. Келесі, калий сульфидінде фенафталин қандай түске боялады? Бірінші калий сульфидін жазып көрсетейін. Калий С. Валенттіліктер мына жерде 2- болғандықтан калий 2С осылай жазылады бізде. Калий сульфиді. Фенафталин қандай түске боялады? Бірінші біз тұздың ортасын біліп алайық. Бұл жерде калий OH пен біріккенде калий OH күшті негіздік, ал S H пен біріккенде H2S әлсіз негіздік. Әлсіз қышқыл. Сонда бізде тұздың ортасы негіздік орта, сілтілік орта екен. Тұзымыз бізде сілтілік немесе негіздік. Екеуі бір мағына. Негіздік, сілтілік орта деп жатады. Әр жерде мысалы терминдер әртүрлі айтылады. Енді осы фенафталин қандай түске бояйды дейді. Оны тура жаңа оқулық бойынша біз фенафталин индикаторын қараймыз, яғни сілтілік негіздік ортада қандай. Біз айтқан болатынбыз, қышқылдық орта 7-ден кіші, яғни 7-ге дейін болса, ол 7-ге байланысты ғой, 7-ге дейін, 7-ден кіші болса қышқылдық, 7-ден үлкен болса, ол негіздік орта. Бізге яғни негіздік 7-ден үлкен болу керек. Осы оқулықтағы фенафталинді қараймыз. Фенафталин деп бірінші жазылған. Фенафталин 7-ден үлкен болу керек, сілтілік орта өйткені. Бұл жерде де қызғылт. Қышқылдық сілтілік орта, негіздік орта болған кезде фенафталин қызғылт түске боялады екен. Енді осы тұздың біз иондық теңдеуін жазу керек, яғни сумен әрекеттестіреміз. Калий 2С-ті. Калий 2С қосу HOH. Калий OH қосылған H2S. Бұл бізде газ күйінде. Теңестіреміз. Калий 2, калий 1, алдына 2 OH-мыз. 2 болды, 2 қойдық. Соны мына жақта H-мыз 4 болды, 4 дұрыс, S1 дұрыс. Енді иондық теңдеуін жазамыз. Толық иондық. 2 калий плюс қосу S2- қосу 2H плюс қосу 2OH минус. Мына 2H-қа да тиісті, OH-қа да тиісті. Әрқайсының зарядтары жазылады. Тең 2 калий 2 OH. 2 калий плюс 2 OH минус плюс. Мынау H2S осы күйінде жазылады, өйткені бұл бізде газ күйінде бөлінеді екен, ұшып кетеді. Сондықтан газдар иондарға ыдырамайды. Енді теңдеудің екі жағындағы ұқсас иондарды қысқартып жібереміз. 2 калий плюс 2 калий плюс 2 OH минус 2 OH минус. Сонда қалғанын жазайық. Сонда мынау қалды. S2 минус плюс мынау қалды. 2H плюс тең. Мына теңдіктен кейін тек қана мынау қалды. H2S. Мынау бізде
қысқартылған иондық теңдеу екен. Осылай сіз гидролиздің қысқартылған иондық теңдеуін осылай жазып үйренуіңізге болады. Өте оңай, өте қарапайым тілде түсіндірдім. Алайда сонда да бір түсініксіз сұрақтар болса, міндетті түрде комментарийге жаза кетіңіз. Мен міндетті түрде жауап беретін боламын. Келесі біздің мынандай сұрақтар. Бұл бізде 6-шы сұрақ. pH көрсеткіш мәні бойынша мына ерітінділердің ортасына анықтаңдар. Асқазан сөлі pH 1-ге тең дейді. Біз айтқан болатынбыз, pH бізге 7-ге дейін болса қышқылдық орта, 7 болса бейтарап орта, 7-ден үлкен болса сілтілік орта деп айтқан болатынбыз. Осы мәліметтерді біле отырып, біз осы сұрақтарға жауап беруімізге болады. Яғни мына жерде pH 1-ге тең. Бұл бізде қандай орта? Яғни қышқылдық орта. Көз жасы дейді, pH 7-ге тең. Бейтарап орта екен. Сода ерітіндісі pH 10-ға тең. Сілтілік орта. Сабын ерітіндісі pH 11-ге тең. Сілтілік орта. Яғни бізде сабын да сілтілік ортаға жатады екен. Дистилленген су pH 7-ге тең. Бейтарап орта. Яғни ол қышқылдық та емес, сілтілік те емес, яғни ортасы бейтарап деген сөз. Келесі сөз жұмбақты шешіңдер дейді. Осындай кереметте сөз жұмбақ жасырылған екен. Осы сөз жұмбақтың жауаптарын айтатын боламын. Өте мұқият қараңыздар. Бірінші сұрақ. Бейэлектролитке жатады. Бейэлектролит. Бірінші сұрақтың жауабы мінекей мына жерде. Қараңыз, 1, 2, 3, 4, 5 әріптен тұрады. Жауабы оттек. Бейэлектролитке бізге газдар, оксидтер, сонымен қатар органикалық қосылыстар бізде бейэлектролитке жатады. Мысалы, бұл жерде оттек, бұл газ болып табылады. Қалған барлық сілтілер, қышқылдар, тұздар, олар электролитке жатады. Ал бейэлектролит деген оның керісі. Бұл жерде оттек болады екен. Т деген әріп келіп тұр мына жерде. Сонда екінші сұрақты айтайық. Екінші сұрақ. Диссоциацияланғанда сутек катионы мен қышқыл қалдығын анионын диссоциацияланатын зат дейді. Қышқыл, әрине қышқыл, сутек және де қышқыл қалдығы. Қышқыл 6 әріп дұрыс келіп тұр. Үшінші сұрақ, ұзын сөз шығады екен. Үшінші. Электролиттің иондарға ыдырау процесі. Диссоциация деген сөз шығады. Келесі. Төртінші сұрақ. Дипольді молекулалы зат. Бұл әрине төртінші сұрақ су болады. Төртінші сұрақ 2 әріптен тұрады. Жетінші сұрақ мына ұзыннан кеткен. Горизонтальды, мына вертикальды бұл су. Төртінші сұрақтың жауабы осы жерге жазылады. Су болады төртінші сұрақ. Бесінші сұрақ. Су мен тұздар арасында жүретін реакция гидролиз деп айтылады. Яғни бізде гидролиз екен. Алтыншы. Теріс зарядталған электрод. Бұл бізде алтыншы сұрақ. Қаяқта? Мінекей мынау 6, мынау астына қарай. Бұл катод болады. К-А-Т-О-Д. Катод. Теріс зарядталған зат болатын болса, әрине электрод болатын болса, электрод, ол бізде катод болады. Ал оң зарядталған болса, ол анод болады. Жетінші сұрақ. Калий сульфиді суда ерігенде қандай орта түзеді? Бұл бізде сілтілік орта. Жетінші сұрақ. Мына жерде су болған болатын. Сонда бірінші әріп С. Сілтілік деген сұрақ. Жауабы сілтілік болады. Сегізінші сұрақ. Оң зарядталған ион. Катион. Сегізінші сұрақтың жауабы катион болады. 9. Ерітіндінің ортасына қарай өзгеретін зат. Индикатор. 9-ның жауабы индикатор болады. 10-шы сұрақ. H3O плюс ионның атауы оксоний. Оксоний. 2 и болады. Қысқа и соңында болады. Оксоний болады екен. Одан кейін 11-ші. Сілтілік ортада лакмус қандай түс өзгереді? 11-ші сұрақ мінекей. Көк түс болады екен. Мына жерде К болады, бағанағы сұрақтан қалған К.
көк иә. 12. Зарядталған бөлшек. 12-ші сұрақ. Мінекей мынау ион. Зарядталған бөлшек ион деп аталады екен. Ион. Осымен бізде сұрақтар аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Және де міндетті түрде түсінбеген жеріңіз болса комментарийге жаза кетіңіздер. Және осы видеоны достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.